жөніңізді? Атым Рахмет Орда. Зере ұлымын. Зере ұлымын. Қай жылдары туылдыңыз? Мен мына Құрманғазы ауданына қарасты Ақтікен дейтін жерде туылдым. Нешінші жылы? 1929 жыл адамын. Енді сол жерде оқып, сол жерде білім алдым. Ол кезде ортадау мектеп болатын, Жаңа Сәуле дейтін. Сол Жаңа Сәулені бітіргеннен кейін аудан орталығында Абай атындағы 10 жылдық қазақ орта мектебінде соны аяқтадым 49 жылы. Содан кейін әскерге бардым. Ашхабадта сұрыл жеттім 3 жыл. Сол 3 жыл сұрыл жетіп. Содан демобилизация сұрағаннан кейін ауылға қайтып қайтырғанда келіп институтке түстім. Осы Атыраудағы институтке түсіп, соның 2 жылдық мемлекеттік институтын бітірдім. Ол кезде 2 жылдық құрылыс еді. Кейіннен педагогтерін бітірдім 67 жылы. Содан кейін 4 жылдық нені бітірдім әлгі. Партийный актив дейтін болды. Райком жанынан оқып, соны бітірдік. Содан кейін осы мектепті бітіргеннен кейін анау Барқұдық совхозына қарасты Қазғыр орта мектебі бар еді, 10 жылдық Киров атындағы мектеп. Соған оқытушы болып барып, еңбек жолымды содан бастадым. Енді ол кезде 1939 жылдары, 1959 жылдары мектепті өмірмен ұштастыру дейтін бір орталық комитеттің қаулысы болып, мектеп жанынан егін салдық. Екі жерге егін салып, мол өнім алдық. Жері ылғалды, әлі құнарлы жақсы екен. Ал қарбыз деп, қарбыз қауын дейтін біріне бірі сүйеніп тезек құсап қалды. Осы сол неден Азғыр мектебінің жанынан жатақта жататын балдар бар еді. Сол балдардың күшімен ұйымдастырдым. Өнім мол болды. Иә, салмағы өте ауыр болды 14-16 килограмм. Жан аудандық маслихатқа көрмеге де қойдық. Содан кейін ол кезде Теңіз ауданы деп аталатын еді. Қазіргі Құрманғазы ауданы. Мені мынау неге оқуға жіберетін болды Ордадағы. Сонда бір жылдық оқуын оқып, тракторист, комбайнер, широкий профиль дейтінде бітірдім. Сол елі оралып, еліме келіп, оқытушылық жұмысыма қайта орналастырдым. Сауыр мәжбүрлемей қалып болса, неге келдім? 61 жылда Атырауға келдім. Атырауда оқу ісінің меңгерушісі болып, интернат меңгерушісі болып, аудандық білім бөлімінің жауапты хатшысы болып жұмыстар атқардым. Содан екі мектеп болып, ол кезде Балқаш ауданында Ломоносов орта мектебі болды, Жангелдин орта мектебі болды. Екі мектебі бірігіп, мына Алғабас совхозының батыс жағында 4 га жер алып, бірігіп егін салдық. Кешін сөзіңді бөлгеніме. Менің сұрағым бар еді, жаңа мектеп жайында көбірек өзіңіз қызықты сәттеріңіз, мектептегі білім берудің жүйесі туралы, я да өзіңіз оқыған кезде бір сыныпта неше оқушыдан болды, я болмаса мұғалімдер мен ата аналардың қарым қатынасы, я да оқушылармен қарым қатынасы, мұғалімдер қалай сабақ түсіндіретін, сол жөнінде көбірек айтып берсеңіз мектеп туралы. Оған мәселе ол енді ауырлау, ол соғыс жылдарында болды. Соғыс жылдарында елдегі азаматтарды мұғалімдердің барлығын отан қорғауға алып кетті. Сондықтан орта мектептерде, Абай орта мектептерінде жақсы оқу дейтін 9-шы класс оқушылары келіп сабақ берді бізге. Иә, олар енді өздерінше жақсы танымал балалар болса керек, солардың қарауында біздер білім алдық.
bilim alanının içinde əsəsi bir Sabir ve Millet Ülayim deyitim oldu. Öte alır adam oldu. Öte alır oldu. Sosun oğısı bizde sol kezde bu jalayga baylanıştı. Akop kaldırıp, ya, tilda jımış asaldın türlerin kursetip, sosun soğısının başlığı menen otan soğısındağı jauınkerlerge jılı kiyim jiye 9 aralı araladık. Şana menen ketemiz, keşke taman alıp kelemiz. Sosun ol kezde halktardın köz karastarı saldatlarına etkin öte jaksı boldı. Енді оқу процесі ол кезде жақсы болды. Жігітіп тауып кеткен болды осы мына нөхө жат асаққа жағына келді. Өте алғыр, өте білімді адам болды. Иә, мектепті түрлендіріп осы мерекелі күндерде масқарасын шығарды. Елдің анесін абайын ауғызып соғысы. Содан кейін ол кісі әскерге кетіп оралмады. Аймағы сөзін аймағы бетіп Абзал дейтін ағайымыз болды. Иә, ол да жақсы маман иелер болды. Олардың қарым-қатынастары, олардың өзі ол кезде тап жоғары білімі болмаса да, но өз істеріне өте жетік болды. Жақсы болды. Жақсы тәрбие жұмысын жақсы берді. Сосын, ата-аналар мен балдар менен қарым-қатынастары ол кезде де жақсы болды. Ол кезде процент қоу жоқ. Мұғалімнің жағдайы өзі біледі. Bir balalarda 2 yılda oturup kettin et. Ol jönde eştime talasıp, pikir aytpaşı et. Olardın aytkanı sol orında deyip, olağa ülken senim bildiretin et. Ol kese adamın barlığının jardayın muallimder şesip otursa, ol kese aralasıp otur, karın bu karamen aralı. Kendinde kanser de verip jatı, iyi, jaksı, jaksı, iyi. Körnekti, körnekti, jumıstarı jürgüzü jatı, olardın bergen bizge ülgüsü, tərbiyesi, өте жақсы болды. Соны біз енді арғарай алып кеттік қой енді. Өзіміз мұғалім болғаннан кейін әуетері өзіміздің білгенімізді қалқошының баласы болғаннан кейін солардың білгенін жақсы нетіп. Даже тіпті әбетке де отырмай жұмыс жасады қоғамдық жұмысқа қатты араластып. Иә, балаларға көп нәрсені үйреттік. Иә, мектеп жауынан әртүрлі тауық сияқты, көгершін сияқты, қоян сияқты нелерді өсіріп, балаларды соған бауладық, иә, қолымыздан келгенше. Осындай жағдаймен араластық. Енді оқу процесі дейтін қазір жақсы жолға қойылған, жақсы қойылған. Дей тұрған менен әлі де біздің жетіспей жатқан тұстарымыз бар. Мысалы, мынау неде айтады, Әл-Фарабиде айтады, ең алғашқы рет адамда пайда болған жүрек. Жүректен кейін ми. Ми жүрекке бағынышты. Сондықтан ең алдымен жүрек тәрбиелеу керек бізге. Жүрек тәрбиелеу керек. Жастардың жүрегін тәрбиелеу. Абайдың да айтқаны бекер емес. Жүрегінің түбіне терең ойла дейтін сөз содан алынған мысалы. Осы жастарға қазір жүрек тәрбиесі жетіспейді. Жүрек тәрбиесі керек, жүректен ояту керек адамды. Сонда ол сенімдар болады, сонда халқына адал жұмыс жасайды. Иә, ал тәрбиесіз білім қас жауын деп бекер айтылмаған. Сондықтан осы тұста, осы кезеңдерде осы жүрек тәрбиесіне дұрыстап қолға алу керек деп өзім есептеймін. Көп жылдық тәжірибе бойынша осындай шешімде өзім жүрім күні бүгінге дейін бар жастарды жүрек тәрбиесіне өте көңіл бөлу керек, жүрек тәрбиелеу керек, жүрек шешуші, жүрек шешуші. Осындай жағдай бар, енді көлденең сұрақтарыңыз болса бере беріңіздер. Төрт рет еңбек даңқы медальдарыменен марапаттадым. Иә, сосын мынау білім қоғамының жауапты кездерінде 41 ғылымның тілін насихаттап берген. Сонда мына Ленинның 4-ші адам болып қалдым мен Барша ауданында. Онда да бүкіл аудандардың алдында осы насихат жұмысымен Барша ауданын алға салдым.
Albasa. Osunda eğimbekte jasadım. Jasadım. Sosun, sosun, son kezlerde mınav oblıstık muğalimden ensiklopediyasına şaktım ədeyi kitapa. Sonda kitapta kaldıkladım. Birinci kitabına şaktım. Sosun құттықтау қаттар дейтін санаты көп болды, бір қатарын біршама алдым. Осы жақында әлемдік тәуелсіз жорналдар шықты. Сол құдайы деген жорналдар шықты әлемдік. Соғанда менің мақалам шықты. Иә, жағдан еңбектерім көрінді. Менің осындай өзімнің өмірімде осын аяғаным жоқ. Өзім қалқаштың баласы болғасын. Не болғанда қалқаштың баласы bir şekilde deyip sonun gözlerini açığa bar kimsa jumıstandı. Şansı ağa, rahmet. Bizim de vaktimiz dayandap kaldı. Ötüvine siz jaksı bizge interviu verdiniz. Rahmet. Bunu biz gelecekte balalarga kolpanamız.